жастарға кеңес беретін ашық алаң жұмысын бастады. Бұл тұрғыда халық көп шоғырланған ауыл береке базары таңдап алынған. Түрлі сала мамандары тұрғындарды толғандырған сауалдарға жауап берді. Ал бастаманы көзбен көру үшін өңірге жұмыс сапармен келген Жас Отан жастар қанатының төрағасы Елнұр Бисенбаев алаңға арнайы барды. Толығырақ келесі материалда. Халықтың сауалдарына жауап беру үшін өңірдегі түрлі сала мамандары арнайы келген. Олардың қатарында білім, денсаулық, жер қатынастары, мемлекеттік кірістер сынды басқармалардың өкілдері бар. Өз кезегінде жауапты тұлғалар халықтың сауалдарына құлақ асып жауап берді. Ашық алаңның көздеген мақсаты да осы. Базар жастарының таңнан кешке дейін уақыты болмайды. Осындай бағдарламаларды көруге, оны білуге, танысуға, қандай жұмыстар жасалып жатқандықтарымен танысуға. Сол себептен осындай мобильді, осындай орталықтардың жұмыс жасағаны бір жас болса да өзіне керегін тұрғын үй мәселесін, білім саласы, медицина саласы, немесе жұмысқа орналасу мәселелері бойынша, немесе ең бастысы енді осындай базарда жүрген жастарды мазалайтын ол төменгі пайызбен несие алу мәселесі. Егер де солар бойынша әрқайсына өздеріне керекті мағлұматты алатын болса, бұл үлкен бір жеңістің бірі деп есептейміз. Ашық алаңға жиналғандардың басым бөлігі баспанаға қол жеткізудің жолдарын білу үшін мамандардан кеңес алды. Қала тұрғыны Рәтбек Амангелдіұлы да солардың қатарында. Осындай шаралар негізі көп болған қалайын мен негізі. Өзімнің біраз сұрақтарымен бүгін жауап алдым. Тұрғын үй мәселесі бойынша. Мен мысалға мына жас отбасымын. Осындай жас отбасыларға көп керекті мәселелер, көп сұрақтар осындай шаралардан жауап аламыз деп ойлаймын. Мамандардың айтуынша кеңес беру алаңы тұрақты түрде өткізіліп тұрады. Бұл үшін халық көп шоғырланған аймақтар таңдап алынып, тұрғындарға кеңес берілмек. Аят Асқарбекұлы, Азат Байтемір, Ұлжан Таласқызы, Жет-Жет Ньюс.